2022 жылғы 20 қарашадағы 478-ші Қазақстан Республикасы білім министрлігінің бұйрығы негізінде техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарының базасында орта білім мектептеріндегі 11-ші 10-ші класс оқушылары үшін эксперимент жүргізіліп отыр. Биылғы 22-23 оқу жылында эксперимент бірінші рет қолға алынып, қала мектептерінен құжат 20-ші маусымнан 20-ші тамызға дейін біз құжат жинадық. Одан кейін абитуриент, бізде Абай абитуриент кезет деген не база бар, сол базада сол құжаттар қарастырылып, одан кейін Семей қаласындағы екі арнайы оқу орнына, ол біріншісі Семей құрылыс колледжі, және екіншісі бизнес және сервис Семей қаласындағы осы екі колледжда осы эксперимент жүзеге асатын болды. Екі оқу орнына 60-60-тан 120 бала оқуға қабылданып, оқу процесі басталып кетті. 2022 жылы 20 қарашадағы 478-ші Қазақстан Республикасының білім министрлігінің бұйрығы негізінде техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарына орта білім беретін мектептеріндегі 10-ші және 11-ші сынып оқушыларына бірінші рет тәжірибе жұмыстары жүргізіліп, шаһардағы Семей құрылысы, бизнес және сервис колледждерінде білім беру басталды. Биыл эксперименттік бағдарлама бойынша жалпы 120 бала қабылданып, олардың 60-ы бизнес және сервис колледжін таңдаған. Олардың 30-ы аспаз мамандығына, 15-і киім дизайны, ал қалған 15-і шаштараз өнері мамандығы бойынша білім алып жатыр. Оқу уақыты күніне 4 сағатты құрайды, ал аптасына 20 сағат. Білім деңгейі төмендеген жағдайда студенттерге оқытушылар тарапынан көмек көрсетіліп, қосымша сабақтар ұйымдастырылмақ. Осында бір екі баламды оқуға бердік биыл. Бұл пилоттық жоба деп атыштар, бұл қан өте қуаныштымыз. Өйткені баланың енді бос уақыты кішкене азаяды. Қазір балалардың бәрі білесіздер, телефон деген шығып алған, саудың қолдары босамайды бір жағынан. Қазір енді бір жағынан өте қуаныштымыз, өйткені екі баламды осыған бергеніме. Өйткені міне сабақтан келеді, мектебіміз жақын осы арадан. Уақытында үлгереді келуге мында. Хочу выразить большую благодарность министерству. Бірінші кезекте білім министрлігіне және қаламыздағы бизнес және сервис колледжіне осындай керемет мүмкіндік берген үшін алғысымды білдіргім келеді. Әсіресе 10 сыныпта оқитын балалар үшін бұл таптырмас мүмкіндік. Себебі әлі күнге дейін қандай мамандықты таңдаймын деп жүрген оқушыларға шешім қабылдауға көмектеседі. Қазіргі кезде аталған мамандықтарда үлкен сұранысқа ие. Қызымның осында білім алып жатқанына бір апта болды. Бізге мұндағы студенттерге деген көзқарас, оқу тәртібі, білім ордасы қатты ұнады. Бизнес және сервис колледжінде үш мамандық бойынша эксперименттік бағдарлама жүргізілуде. Мектеп пен колледждегі сабақ кестесін біріктіріп, екі жыл ішінде оқушылар үш түрлі мамандық бойынша квалификацияланған маман ретінде жұмыс жасауға рұқсат алады. Темірлан Рысбек, Ерзат Қасембаев, Арлан Исаков, ТВК, Алтарнасы.